Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы ықтималдықтарды қосу және көбейту теоремалары. Тәуелді және тәуелсіз оқиғалар. Жалпы дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші қарастырылатын сұрақ ықтималдықтар теориясының негізгі теоремалары. Екінші сұрақ тәуелді және тәуелсіз оқиғалар. Сабақты бастамастан бұрын ықтималдықтың классикалық анықтамасын есімізге түсірелік. Классикалық анықтамасы, яғни А оқиғасының ықтималдығы по А тең болады М бөлінген Н-ге. Мұндағы М А оқиғасын тудыруға қолайды элементар оқиғалардың саны. Ал Н барлық мүмкін болатын оқиғалардың саны. Ықтималдықтың қасиеттері. Ақиқат оқиғаның ықтималдығы әр уақытта бірге тең. Мүмкін емес оқиғаның ықтималдығы нөлге тең. Кездейсоқ оқиғаның ықтималдығы нөл мен бірдің аралығында жататын оң сан. Ал кез келген оқиғаның ықтималдығы мына формуламен анықталады. Яғни нөл мен бірге де тең болуы мүмкін. Салыстырмалы жүйелік. W А тең болады М бөлінген Н ықтималдығын алатын болсақ, мұндағы М оқиғаның пайда болу саны болсын, Н сынаулардың жалпы саны болсын. Осы Н шексіздікке ұмтылған кезде, W А ықтималдығы А оқиғасының ықтималдығына қарай ұмтылады екен. Бұны салыстырмалы жүйелік деп атайды. Ықтималдықтарды қосу теоремасы. А және Б екі оқиғаның қосындысы болсын. Бірінші теорема. Осы екі оқиғаның қосындысының ықтималдығы жеке-жеке оқиғалардың ықтималдықтарының қосындысына тең. Яғни П А плюс Б тең болады П А плюс П В. Мұндағы А және Б оқиғалары үйлесімсіз оқиғалар болады. Осыған көңіл аудару керек. Бұл теоремадан мынадай салдар туады. П А1 қосылған А2 тағы сол сияқты АН оқиғаларының қосындысы тең болады жеке-жеке сол оқиғалардың ықтималдықтарының қосындысына тең. Яғни ПА1 плюс ПА2 тағы сол сияқты ПАН-ге тең. Мұндағы А1, А2 тағы сол сияқты АН өзара үйлесімсіз оқиғалар болып табылады. Екінші теорема. Өзара үйлесімсіз оқиғалардың ықтималдықтарының қосындысы бірге тең. Яғни А1, А2 тағы сол сияқты АН оқиғалардың толық тобын құрайды. Үшінші теорема. А және А терістеу қарама-қарсы оқиғалар болсын. Қарама-қарсы оқиғалардың ықтималдықтарының қосындысы әр уақытта бірге тең деген теореманы көрсетуге болады. Немесе П арқылы, яғни А оқиғасының ықтималдығын, ал Q арқылы қарама-қарсы оқиғаның ықтималдығын берілетін болсақ, яғни П мен Q-дың қосындысы бірге тең. Тәуелді және тәуелсіз оқиғаларға тоқталар. Анықтама. Егер А оқиғасының ықтималдығы Б оқиғасының пайда болуынан немесе болмауынан тәуелсіз болса, онда А оқиғаны Б оқиғадан тәуелсіз деп атайды. Екінші анықтама. Егер А оқиғасы Б оқиғасының пайда болуынан немесе пайда болмауынан тәуелді болса, онда А оқиғасын Б оқиғасына тәуелді деп атайды. Үшінші анықтама. А оқиғасының Б оқиғасы пайда болғандағы табылған ықтималдығын А оқиғасының шартты ықтималдығы деп атайды. Және П
V A деп белгілейді. V деп отырамыз төменгі индекс. Ықтималдықтарды көбейту теоремасы. А, Б екі оқиғаның көбейтіндісі болсын. П, А, Б белгілеуі В оқиғасының шартты ықтималдығы. Шартты ықтималдықты алдыңғы слайдта айтып кеткен болатынбыз. Енді осы АВ екі оқиғасының көбейтінісі ПАВ тең болады. А оқиғасының ықтималдығы көбейтілген В оқиғасының шартты ықтималдығына тең болады. Немесе В оқиғасының ықтималдығы көбейтілген А оқиғасының шартты ықтималдығына тең болады екен. Яғни мына екі формула бір-біріне пара-пар. Мұндағы А және Б тәуелді оқиғалар. Яғни егер тәуелді оқиғалар болатын болса, онда олардың біз шартты ықтималдығын табуымыз қажет екен. Ал тәуелсіз оқиғалар болатын болса, онда олардың көбейтінісі, ықтималдықтардың көбейтінісі, жеке-жеке ықтималдықтардың көбейтінісіне тең болады. Осы жерге көңіл аударамыз. Бұл теоремадан үшінші салдар туады. Яғни А1, А2, тағы сол сияқты АН оқиғаларының көбейтінісі жеке-жеке оқиғалардың көбейтінісіне тең болады. Теорема алтыншы. Егер Q1, Q2 тағы сол сияқты QN қарама-қарсы оқиғалардың ықтималдықтары болатын болса, онда А оқиғасының ықтималдығы тең болады 1 минус Q1, Q2 тағы сол сияқты QN. Яғни алдыңғы теоремада екеуінің қарама-қарсы оқиғалардың қосындысы бірге тең болатын болса, мынада енді сол ықтималдықты табу үшін бірден сол қарама-қарсы оқиғалардың ықтималдығын шегерсек жеткілікті. Егер А, Б үйлесімді оқиға болатын болса, онда олардың ықтималдықтарының қосындысы А оқиғасының және Б оқиғасының ықтималдықтарының қосындысынан сол оқиғалардың ықтималдықтарының көбейтіндісін шегергенге тең болады. Толық ықтималдық формуласы. Айталық, А оқиғасы В1, В2, тағы сол сияқты Вн үйлесімсіз оқиғаларының әйтеуір біреуі пайда болғанда орындалсын. Олай болса, ПА ықтималдығы, яғни А оқиғасының ықтималдығы мына формуламен орындалады. Келесі. Байес формуласы. Айталық А оқиғасы В1, В2 тағы сол сияқты Вн үйлесімсіз оқиғаларының біреуі пайда болғанда ғана орындалды делік. Олай болса, В оқиғаларының шартты ықтималдығы мына формуламен орындалады. Бұл формуланы Байес формуласы деп атайды. Қайталамалы тәуелсіз сынаулар. Егер бірнеше сынау жүргізілсе, және әрбір сынауда А оқиғасының пайда болу ықтималдығы басқа сынаулардың нәтижесіне байланысты болмаса, онда мұндай сынаулар А оқиғасына қатысты тәуелсіз деп аталады. Және ол PN K арқылы белгілейтін болсақ, бұл N сынауда оқиғаның K рет пайда болу ықтималдығы PN K. ПНК формуласын, яғни Бернули формуласы арқылы көрсетуге болады. Ол мына алдарыңызға келтірген формулада көрсетіліпті. Мұндағы СНК деп отырғанымыз өздерімізге таныс комбинаторикадағы теру
амалы. Теру амалының формуласын білесіздер. N факториал бөлінген K факториал минус N минус K факториал. Көбейтілген P-ның K дәрежесі, көбейтілген Q-дың N минус K дәрежесі. Мұндағы N деп отырғанымыз сынаулардың саны, K А оқиғасының пайда болу саны, P А оқиғасының бір рет сынауда пайда болу ықтималдығы, ал Q оқиғаның пайда болмау ықтималдығы. Осы ықтималдықтар берілетін болса, онда ПНК-ны есептеуге болады. Бернули формуласын қолдана отырып. Мысал қарастырайық. Бірінші мысал. Москва сөзін құрастыратын кесте әріптер әбден араластырылып, төрт кеспе әріпті қатарынан қойғанда квас сөзінің шығу ықтималдығын анықтау керек. Яғни, алты әріптен тұратын сөз беріп тұр Москва сөзі, сол сөзден квас сөзінің шығу ықтималдығын анықтауымыз керек. Бұл есепті шешу кезінде бірінші алынған кеспе әріп К-ның болуы, ол абра оқиғасы болсын. Екіншісі В-ның болуы, ол А2 оқиғасы болсын. Үшіншісі А-әріптің болуы, А3 оқиғасы болсын. Төртіншісі С-ның болуы, А4 оқиғасы болсын десек, онда квас сөзінің пайда болуы А оқиғасы болады. Және бұл көбейту теоремасы бойынша алдыңғы теоремада көрсетілгендей көбейту теоремасы бойынша олар жеке-жеке оқиғалардың көбейтінісіне тең болады. Және де бұлар қарасаңыз, па а бір деп отырғанымыз бізде жалпы бірінші әріптің к болуы, яғни бір әріптің к болуы алттан бірге тең болады. Екінші, мына жерде шартты ықтималдық арқылы а бірді шегересіз а2. а2 деп отырғанымыз қалған бес әріптің ішінде В-ның болуы. Үшінші, А3, А1, А2 деп отырғанымыз, екі әріпті алып тастаймыз да, үшінші әріптің болуы. Төрттен бір, тағы сол сияқты, үштен бір. Бұлардың көбейтінісі бір бөлінген 360-ға тең болады екен. Екінші мысал. Екі қораптарда бірдей шамамен және бірдей формадағы қарындаштар жатыр. Бірақ әртүрлі түсті. Бірінші қорапта 4 қызыл және 6 қара. Екіншісінде 3 қызыл, 5 көк және 2 қара шарлы. Екі қораптан да қарындаштар бір-бірден жорамалдап суырылады. Екі қарындашта қызыл болатындығының ықтималдығы қандай? Бұл есептің шешуі, яғни сынаудың басты мақсаты әрбір қораптан бір-бірден қарындаш суырылып тұрады. А оқиғасында бірінші қораптан суырылып алған қарындаш қызыл, Б оқиғасында екінші қораптан суырылып алған қарындаш та қызыл болсын. Екеуі де қызыл. А Б оқиғаларындағы екі қарындаш та қызыл, яғни екеуінің көбейтінісі. Олай болатын болса, А және Б оқиғалары тәуелсіз болады. Олар біртіндеп бір-біріне тәуелсіз суырылады. Мына олардың оқиғалары мың көбейтінісі жеке-жеке оқиғалардың көбейтінісіне тең. Енді А және Б оқиғаларының ықтималдығы, яғни қызыл қарандаштың болуы сәйкесінше 0,14-ке тең және 0,13-ке тең. Демек, осы екі қарандаштың да қызыл болуы ықтималдығын табу үшін осы екі санды бір-біріне көбейтсек жеткілікті болады екен. Бекіту сұрақтары. Бірінші, ықтималдықтың қасиеттерін атаңыз. Ықтималдықтарды қосу теоремасы, ықтималдықтарды көбейту теоремасын келтіріңіз және тәуелді тәуелсіз оқиғалардың не екеніне жауап беріңіз. Қолданылған әдебиеттер алдарыңыздан көрсетілген. Назарларыңызға рахмет.